қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев өзбекстан президенті шавкат Мирзиёевпен телефон арқылы сөйлесті мемлекет басшылары орталық азиядағы ахуал жөнінде пікір алмасты өңірдегі қауіпсіздік тұрақтылық және өркендеуді қамту мен ынтымақтастыққа екі тараптың да мүдделі екені нақтыланды екі елдің үміткерлері өзара сауда экономикалық гуманитарлық байланыстың негізгі мәселелерін шешу бойынша жұмыстарды жалғастыра береді қасым жомарт тоқаев алматы әуежайы маңында болған әуе апатынан адамдардың қазасына байланысты көңіл айтқаны үшін өз өзбекстан басшысына ризашылығын білдірді президенттер бір бірін келе жатқан наурыз мерекесімен құттықтап қазақстан мен өзбекстан халықтарына бақ береке тіледі